Сәлем, достар! Мына біздің стиральный машинаның мына жерде ручкасы болады, мына жерде сынып кетіп, ашылмай қалды. Короче, Ютубтан көрдім лайфхак, қалай ашу керектігін, соны жасап көреміз. Мына енді олар LG-дікі мына жерде шығып, басқаша тұрады екен да, иә. Мынау менікі мына ішіне кіріп тұр. Қазір мына тығып жүретін болса да, иә. Не бар мына жерде? Екі мақасы керек. Осылай, осылай тығып жүреді да. Сөйтіп, бүйтеді, бүйтті да. Енді Ашылды. Еба! Шынымен ашылады екен, достар. Ема! Сіздер де осылай жасап көріңіздер.